Жапонияның батысында алапат тасқын кесірінен істен шыққан су беру жүйесі қалпына келтіріліп жатыр. Соңғы мәліметке қарағанда, өткен аптадағы апаттан 200-ден астам адам қаза тапты. Тағы ондаған тұрғын жоғалып кеткен. Қазір бұл аймақта күн ысып, ауаның температурасы 30 градустан асып кетті. Сондықтан таза суға мұқтаждық жоғары. Кейбір елді мекендерге су берілсе де, әлі сан мыңдаған адам тіршілік нәріне өте зәру. Премьер-министр Синдзо Абэ шетелге сапарын тоғарып, кешеден бері тасқыннан зардап шеккен аудандарды аралап жүр.